форум қарсаңындағы қарбалас. Петропавл 15-ші шегаралық ынтымақтастық форумына қызу дайындық үстінде. Алқалы жиынға санаулы күн қалды. Оған 2000-нан астам адам қатысады. Халықаралық деңгейлі шараға әзірлік жайында әріптесім Сағындық Сәбитұлы баяндайды. Ауқымды шараға әзірлікті шаһардағы қоғамдық қызмет көрсету мекемелері әлдеқашан бастап кеткен. Қаладағы 15 қонақ үй мен 7 пәтер бюросы күндіз-түні тапсырыс қабылдап тынбай жұмыс істеуде. Бұл мейманханаларға мыңға тарта адамды орналастыруға болады, бірақ соның өзі жетпей қала ма деген қауіп те жоқ емес. Өткен делегаттар саны 2000-нен асады. Пока на сегодняшний день размещено 35 гостей. Біздің қонақ үйде 70 номер бар. Сенбіден бастап форум қонақтары келе бастады. Қазірдің өзінде 35 бөлмеге орналастырылды. Форум алдында қаланың жалпы келбетінен оң өзгеріс байқалады. Осы күнге дейін сұрқай тартқан оңдаған көше тегіселіп абаттандырылды. Бұл жұмыстарға бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Все расстроилось, теннисный корт. Шахарымызда әдемі оқушылар сарайы бой көтерді. Маңайына теннис орталығы мен тұрғын үйлер салынуда. Жас өркен ауданы адам танымастай кейіпке енуде. Мен оң өзгерістердің болып жатқанына қуаныштымын. Алдағы уақытта өңіраралық форум нәтижесін беріп, облысымызда туризм саласы қарыштап дамиды деген үміттемін. Қатар қоңғар қос мемлекеттің форумынан ұтары көп. Каждый регион будет представлять туристический потенциал региона. Әр өңір өзінің туристік потенциалын көрсетуге мүмкіндік алады. Яғни форумның тақырыбына сай еліміздегі көрікті жерлермен, тарихи нысандармен танысуға мүмкіндік беріледі. Бұл шара еліміздегі туристік саланың дамуына оң әсер ететініне сенімдімін. Әсіресе Теріскей өңірі туристік әлеуетін арттыра түседі деген сенім мол. Осы уақытқа дейін көзден таса қалған Шалқар көлі мен Имантау туристік аймағын дамыту көзделіп отыр. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.